Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге таңғы шоу уақыты болсын дейміз. Бүгінгі көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын, әрі күндеріңіз сәтті өтсін. Ал біздің қонақ студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар, ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Асқар Ақтілеу, тілші. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай таңға? Жақсы. Жақсы. Көңіл күйіңіз жоқ сияқты ғой? Мен айта берсем болады. Айтайық. Кеш жаттым да, сонымен мен солай тағы да оқып кеткен. Таңертең тұрып қиын. Кеше сіз хабарласқан кезде ойлап қоямын, я деп айтсам ба? Бірінші мәселе сол болды менде. Содан болар, басқа менде барлығы жақсы, көңіл күйім басқа жақсы. Керемет. Жақсы, енді біз сұхбатымызды бастайық. Жалпы сіз тілшісіз, қазіргі кезде қандай жұмыстармен жұмыстанып жүрсіз? Дәл қазір қандай жобалар аясында қызмет етіп жатырсыз? Менде тілші қоғамдық қор деген бар. Соның жанынан тілші медиа мектебін ашқанбыз. Дәл қазіргі таңда менде екі жоба жүріп жатыр. Екеуі де азаматтық журналистика қатысты. Қазір дәстүрлі журналистика деген бар. Және азаматтық журналистика. Ол кез келген саланың өкілдері болуы мүмкін. Дәрігер де, мұғалім де, білмеймін, зауыт қызметкері, жұмысшысы болуы мүмкін. Солардың арасында белсенді азаматтарды іріктеп, сосын қоғамдағы мәселелер болады ғой. Соны тек журналистер емес, сондай белсенді азаматтардың, жастардың көмегімен көтеріп, соны бір жақсы әдемі контент жасап, тиісті орындарға жеткізу. Сол бағытта жұмыстан жатырмыз қазір. Екі жоба, біреуі аяқталып қалды, екіншісі енді басталды. Бұл жерде тек Ақтөбенің жастары емес, қазір Қарағанды, Атырау Ақтау бар, Қызылордадан бар, Теміртау қаласынан бар, Қарағанды облысының. Қазақстанның біраз өңірінен қатысып, онлайн форматта болғаннан кейін қазір мүмкіндік бар да. Ал өзіңіз қанша жылдан бері осы сферада жұмыс жасап келе жатырсыз? Журналистикада 15 жылдан асты. 15 жылдан асты. Керемет. Жалпы негізі сіздің түсінігіңіздегі журналист деген кім? Біз енді мынандай түсінік бар да, жақында ғана осы Ақтөбеде бір танымал азамат журналистердің тілі шұбарланып кетті, тіл байлығы жоқ, жұтаң дейді сөздік қоры. Сосын тәрбие туралы айтады да. Мен айтамын, ағай ренжімеңіз, журналистер ақын жазушы емес. Біз қазақ журналистикасында осындай түсінік бар. Ақын жазушылар басып алған дейді журналистиканы. Біз тәрбиеші де емеспіз, біз сотта, прокурорда емеспіз. Біздің негізгі миссиямыз мәселені көтеріп жеткізе білу. Мен өзім жас тілшілерді оқытқан кезде солай түсіндіремін. Жалпы классикалық журналистикада ақпаратты табу, іздеу, өңдеу және оқырманға жеткізу. Басқа миссия бізде жоқ. Біз тәрбиеші емес, біз ақылшы емес, біз ешкім соттамаймыз, тергемейміз, ақ қарасын айтпаймыз, біз тек көрсетіп береміз, жеткіземіз болды. Жалпы тілші деген екі жақты тарапты да қолдайтын. Әрине, бейтарап болу керек қой, иә? Бейтарап, иә. Қазіргі кезде енді сіз айтып отырсыз, дәл қазір екі жоба аясында жұмыс жасап жатырсыз, иә? Екі жобаға қатысушы адамдарға ол қандай пайда береді? Енді басқа саладан келген жастар қоғаммен байланыс, коммуникацияда бір дағдарыстар болады ғой, екі тараптың байланысы қиын, сондай салаларда журналистикаға келіп жатқан жастар бар, осы сайттарда жұмыс істейді, газеттерде, радиоларда істейтін, баспасөз қызметтерінде бар. Енді мен оларды тізбектеп, тізімін жасап отырмай, бірақ жер-жерде өздері айтып жатады біз осы. Асқардың арқасында осындай жерге келдік, осындай жерде істеп жатырмыз деп. Енді біреулер оны жинап жүретін шығар, портфолио алып маған енді. Жұмыс ретінде қараймын, болды. Келді, бір топ келді, үйреттім, оқыттым, жақсы болса, жақсы. Жүрмей атса, енді өздеріне байланысты. Маған мендікінен бар шығар. Бірақ жалпы енді мақтанатындай көп бір мысалдар бар. Жалпы журналистикаға қызығатын жастар саны көп пе қазіргі таңда? Журналистикаға қызығады, бірақ журналистиканы түсінбейтін жастар бар. Көбісі ойлайды, диктор боламын дейді. Мен эфирге шыққым келеді дейді. Мен танымал болғым келеді, сосын мәселелерім шешіп, кеше бір қыз бала тіке айтты. Мен сіздерге араласып, атым шығарып алғым келеді, сосын көрінгім келеді деді. Үлкен адамдардың көзіне түскім келеді деді. Енді мен бұрынғыдай емес, қазір тіке айттым, сіз оқымай ақ қойыңызшы дедім. 180 градусқа бұрылыңызды, басқа салаға барыңыз. Журналистиканы енді бір карьера жасап алу үшін, қызметке жетіп алу үшін бір баспалдақ ретінде олай көргім келмейді. Пайдаланып кететін орын ретінде көргім келмейді. Сонымен айттым, бірақ ол енді кешірім сұрап, ары қарай оқиын деді, сондай жағдайлар.
Сонда жеке өзінің мансабына пайдалану дегеніміз бұл жерде ары қарай қандай органға барғым келеді, погон таққым келеді дейді. Мемлекет қызметке осы журналистика арқылы көрініп өтіп кеткім келеді дейді. Енді олай істеп жатқан әріптестер де бар шығар, бірақ мен қаламаймын, журналистикаға келдім, адам журналистикада жүрген жақсы. Жақсы, енді қазір бөтен біреудің мақсатты мансабы туралы талқылап отырмай қояйық. Қазір енді сұхбатымыз жалпы бүгінгі тақырып аясында өзіңіздің жұмысыңыз жайлы болмақ. Бүгінгі тақырыбымыз енді кітап рухани қазына деп айтып жатырмыз. Жалпы журналист адам қаншалықты кітапты жиі оқу керек? Оның сөздік қорын байытып отыру үшін? Мен енді арнап, жаңағы уақыт бөліп оқиым деп айта алмаймын. Өткен уақытта жоқ. Сосын көбіне мына саммари кітаптар дейді ғой. Сығынды кітаптарының бір қысқаша мазмұны жинақталып қазір бір әлемде сондай сән айналды. Егер ұнап жатса, сол бір 100 беттік кітап ұнап жатса, мен ары қарай тауып алып оқимын. Егер ұнамай жатса, сол қысқа түсінік маған жеткілікті. А жалпы енді өзіміздің нанымыз ғой, журналистика. Нанын жеп отырғаннан кейін біз міндетті түрде оқуымыз керек. Енді жолда көп жүремін, міндетті түрде 2-3 кітап дорбамда, рюкзагымда жүреді. Сатуын сатып аламыз, бірақ үйде оқуға мүмкіндік бола бермейді. Сосын жолда, аэропортта, вокзалда, білмеймін, қонақ үйде сондай кездер оқылады. Ал жалпы қандай жанрдағы кітаптарды оқисыз өзіңіз? Мен көбіне мамандық бойынша. Мамандық бойынша. Осы сала бойынша оқимын. Сосын қазір мына қоғамдық жұмыстармен алып жүргеннен кейін сол бағытта да оқимын. Бұл жерде де енді бағыт кітаптың түр-түрі бар. Енді әдебиет оқимын, көркем классика оқимын деп айтпай ақ қояйын, өйткені енді оқушы кезімізде оқыдық, студент кезімізде оқыдық, кейін бір уақыт болған кезде, қазір көбіне мына кәсіби кітаптарды оқимын да, кәсіби бағытта. Өзім ары қарай даму үшін, білу үшін, білім жетілдіру үшін. Бірақ енді оқымайтын кезі болмайды, оқып жүреміз. Жалпы қазіргі таңда көбіне мына блогерлер десек те болады, кітап шығарып кетті, иә? Мысалы, психология туралы, әртүрлі, жалпы сол туралы ойыңыз қандай сіздің? Мен көремін, барбершоптарға барғанда жатады, салондарда жатады. Бір қарап шығам, басынан аяқ тұнған қате, сосын ойын түсінбеймін. Енді олар шықпау керек, болмау керек деп айта алмаймын. Оларда бір енді нарық болғаннан кейін икемделеді шығар. Енді жаңа мен кітап оқимын дегенде ондай кітаптарды айтқаным жоқ, басқа кітаптарды мегізедім. Жалпы енді қазір бізде хаос болып кетті ғой, қай салада да хаос болып кетті. Педагогика жағынан да, денсаулықта, мемлекеттік қызметте, журналистикада да. Кітап шығару жағынан да ол заңдылық шығар енді. Енді мен осы саланың маманы болмағаннан кейін шынымды айтайын, білмеймін, бірақ енді мен ол таңдау бар, мен оқығым келмесе жаба саламын тек. Бірақ біліп отыру үшін қарап шығам. Авторығым қанша тираж, қалай шықты, мемлекеттің ақшасына шықты ма, несие алды ма, білмеймін, әлде жеке жоба ретінде ма. Коммерциялық бағытта енді ол әлемде бар практика. Бізде де болу керек шығар деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Енді жаңа әріптесімнің айтқан, сізге қойған сұрағына қатысты мен өзімнің сұрағымды қояйын толықтырып кішкене. Енді қазір енді ол салада жүрмегендіктен мен ол туралы ештеңе айта алмаймын деп айтып жатырсыз ғой. Жалпы өзіңіз айттыңыз, жолда көп жүремін дедіңіз, және кітап міндетті түрде дорбамда жүреді деп айттыңыз. Жалпы кітап оқитын оқырман ретінде, және қарапайым осы бір кітап сүйетін адам ретінде сіздің өз пікіріңіз қазіргі кезде түрлі блогерлер кітабын енді кітап шығарып жатыр деп айтып жатыр шындығына келгенде. Енді қарға біткен ән салып, бұлбұлдың жағы қарысты, арқасы жауыр жабылар, арғымақпен жарысты дегенге саятын ой алып келмей ме осы? Сіздің ойыңыз қандай? Енді ол автордың да, автор деуге келсе, аудиториясы бар шығар. Сол кітапты оқымайды, бірақ сол автор үшін алатын адамдар бар шығар. Фанаты бар, оқырманы бар, онда қазіргі тілмен айтқан кезде фолловер дейді ғой. Енді оған қазір мемлекетте ештеңе айта алмайды. Мен оның қасына мемлекет істей алмай жатқанда мен кіммін? Мен өзім жұмысымды істеп жүрген бір жай ғана тілшімін. Дұрыс айтасыз, енді оқырмандарға беретіні жоқ, дегенмен оқырмандардан алатыны бар жазушыларда бар дейсіз ғой. Сұраныс бар, ұсыныс бар. Енді кітап оқитын жастар, енді ойыңызды түсініп отырмын, иә. Бізде кітап оқымайды. Мен Украинада болған кезде метрода, бізді қазір бәрі телефонда тұрады, автобуста болсын, таксиде, поезда. Украинаның жастары метрода келе жатыр, кітап ашып келіп оқып келе жатады. Қонақ үйде біз украиндермен бірге араласып тұрдық, таңертең кітап оқып отырады, кешке әңгімелерін бәрі кітаптың айналасында. Өзбек жастары да сондай, қазір бір бірімен кездессе олар блогер, вайнер талқыламайды,
ана кітапты оқыдым ба, әлемдік классика оқыдым ба, мына кітап таусын ба деген сондай әңгімелер айтады. Жапон әдебиеті дейді, басқа британ әдебиеті дейді. Сол кезде таң қалам, айырмашылық байқалады. Жас 25-30-дағы жастар солардың әңгімесі кітап төңірегінде болады. Сосын Украинада баспа ісі, мысалы майданның өзі алаң, негізгі алаң Киевтегі кітап дүкені көп. Не революция болды, екі айдан кейін глянс қағазда әдемі форматта кітаптар шығып жатады. Өзбекстанда да кеше болдық, кітап дүкендерінде өзбек тілінде кітап толып тұр. Әлем әдебиеттерін сосын соңғы қазір сәнге айналған мотивация бар, психология, бизнес, бүкіл бестселлерлердің барлығын өзбек тіліне аударып қойған. Плюс мына екінші сөреде ағылшын тілінде тұр. Өзбекстанда ағылшын тілді кітаптар көп. Енді біз бір білетініміз Марвин Атамура, ол жерде ағылшын тілінде деп айтпай қояйын, қазақ тілінің өзінде үлесі өте аз. Содан қарап енді қай елде кітап сұраныс бар, жастар қай елде кітапты көп талқылайды, кітап оқиды деген сияқты. Енді өзім жүрген жолда, сапарда байқағаным сол. Жалпы қазіргі таңда жастарды қалай кітапқа деген қызығушылығын арттыруға болады? Енді кеше мен бір оқу орталықтарының жетекшілерінен сұрайын. Мұқабамен дейді. Көз алдауға, мұқаба, әдемі дизайн дейді. Қазір тілме айтқан кезде визуал дейді ғой. Визуалда көзбен түспен алдау керек дейді. Сосын кезіндегі қазақ классик кітаптарының өзі бұрын сары қағазда майда шрифтпен, сыртында дизайнда жоқ, мұқабасы не бір форматы баса салады. Адамдардың өзі талғамы да болмады ма, дизайн жағынан. Қазір енді баспа иелері, баспагерлер басқа шығара бастады. Енді байқаймын, солай адамдарды алдап, түспен, мұқабамен, шрифтпен, қағаздың түсімен, қағаздың сапасымен жаймен алдап, оқырманды жаймен тартып жатқан сияқты. Дұрыс айтасыз, негізі мұқабамен тарту дегенге қосылам. Енді басқа білмеймін, басқа мен нұсқасын көріп тұрған жоқ өзім. Дұрыс айтасыз, мысалы белгілі бір кітап жазған кезде, мысалы қазақтар оқымасын деген атау қоятын болсаң, оны міндетті түрде қазақтар оқитын еді деген сияқты ғой. Жарнама керек, маркетинг керек. Дұрыс айтасыз. Сосын енді журналистикада да, әдебиетте де мен кітап ісінде де мемлекет араласады. Мемлекет тапсырыспен шығарып береді көп. Енді мен қазір мемлекеттік арнада отырмын ғой. Айтқан шығамы форматқа келін кірмейді де шығар, бірақ мемлекет үкімет араласқан жерде бәсекелес бола бермейді. Сол себепті меніңше бұны жаңа айтып отырсыздар ғой, блогерлар кітап шығарып кетті деп. Шығара берсін, мүмкін тағы да бір шын әдебиет сүйетін ақын жазушылар бар шығар, жазсын ертең өз ақшасына шығарса, коммерциал жолмен шығарса бәсеке пайда болуы мүмкін. Дизайнда, мұқабада, форматта, қағаздың сапасы бәрі, сату жағынан да бір жаңашылықтар енгізсе, маркетинг жағынан сол кезде бір бәсекелес болар, оқырманды тартыла бастар. Енді қазіргі көзқараспен қарағанда барлық болу керек. Нарық заңда. Қазіргі нарықтағы заңдылықтардың бәрі болу керек деп. Ондай жағдайда енді бәсекелес болады деп мемлекет тарапынан мысалы қандай да бір қадағалау болмаған жағдайда біз өз ақшамызға кітап шығарамыз деп, дегенмен бұл жерде сапасыз кітаптардың саны одан сайын артып кететін еді деген жағдай бар. Қазір танымал ескеру керек. Сөзіңізді бөліп жіберді. Танымал жұлдыздар қазір кітап шығарды, иә? Мықты көп тиражбен де шығарды, қымбатынан сатты, рекламаларын жасады, үлкен мегалар толтырды кезінде Ақтөбеде келіп сырттан. Кітаптары 1-2 жыл болды, өміршең емес. Оқырман өзі аражығын ажыратып тастады. Ол уақыт өте олар барлық қалады. Дұрыс айтасыз. Жақсы, енді сіздің дәл қазір жұмыс жасап жатқан осы екі жобаңызға қатысты әңгіме қозғайықшы. Сіздің осы жобаңызға қатысқан қатысушылар қандай мүмкіндіктерге ие болады? Өткенде халықаралық Интерньюс қоры өткізді бір жолы. Менің бір енді шәкірті оқушым деп айтпай ақ қояйын, бізге келген бір қыз бала сол жерде үздік азаматтық журналист атанды. Сертификаты, сыйлықтары келе жатыр. Енді ол студент қызды мен кеше Алматыға әділ сөз тренингіне қостым. Сөйтіп жаймен үйретіп аламыз, көзге түсе бастаған жастар болса, сондай үлкен жобаларға қосып жібереміз. Айттым ғой, мен тізбелеп, мен сөйттім, мен бүйттім деп. Айналымда жүргендердің өздері айтып жүреді, журналистер. Басқаны айтпай қойын, журналистердің өздері айтып жүреді әр жерде. Мен өз аузынан шыққан енді ыңғайсыз болар. Бірақ бізде тек екі жоба емес, осыған дейін талай жоба болды. Талай жастар көрінді. Мүлдем журналистикада жоқ жастар келді, осы нарыққа қосылды, медиа нарыққа. Жақсы қызметтерге кетті, орта тапты өздерінің. Енді мақтанатын кездері болады. Былтыр бізде Нидерланды елшілігімен бір жоба болды. Біз Қазақстанның
жоқ батыс өңірдің төрт облысын аралап шықтық. Бір барғанда екі рет, үш реттен барып жүрдік. Мен Ақтөбе жастарында осы ол жүрдім. Осы сіздің арнаның қызметкерлері де болды арамызда. Басқа ақпарат құралдарынан болды. Ел көрді, жер көрді, басқа жақтың журналистерін көрді, өздерінің плюстарын байқады, өздерінің минустарын байқады. Ол да енді ел көру, жер көру, плюс өзінің деңгейінде бағамдау, ол үлкен тәжірибе. Содан кейін біз Қырғызстанға бардық екі рет. Осы Ақтөбенің қазақ тілді жас тілшілерін, баспасөз қызметкерлерін ертіп, екі рет Қырғызстанға ұйымдастырдық. Ақш елшілігінің грантына қырғыз журналистикасын көрді. Қырғызстандағы мүлдем басқа журналистиканы көрді. Таң қалғандары бар, өкінгендері бар, ана жерді көріп, еңселер түсіп кеткен журналистер болды. Енді оның барлығы керек бізге. Біз енді Ақтөбенің жаңағы Астана, Алматы мен білеміз ғой журналистиканың деңгейін өзіміз, сырттай көрген біз енді іште арасында жүргенсің білеміз. А енді басқа елдің, көршілес елдің, посткеңестік елдердің журналистикасы қалай басқа бағытқа кетіп қалды, қандай шынайы бәсекелестікті көрді. Сол кезде журналистер ой түйіп қайтты. Көбісінің енді біз істей аламыз ба, істей алмаймыз ба деген сұрақ, үлкен сұрақпен келді. Маған оның өзі бір барып, мақтанып, әдемі суретке түсіп қайтып келгеннен гөрі сондай ой салып келдім. Әлі күнге дейін соны жырғалап айтып жүр. Енді кейбір жастар бар, талпынып әрекет етіп жүрген. Мен өзім де мысалы Украинаның, Өзбекстанның, Қырғызстанның журналистикасын қадағалап отырам, плюстерін алуға тырысам. Ресейдікінде қарап отырам, Ресейде де журналистика Қазақстанға ұқсас, бірақ бұл жерде де қазір еркін ойлайтын, тәуелсіз, жаңа форматтағы журналистика дамып келеді. Сондықтан оның барлығы тек бізге плюс болмаса ешқандай зияны жоқ. Ал сіз өзіңіздің шәкірттеріңізге бір қандай да бір талаптар қоясыз ба? Жаңағыдай айттым ғой, егер атымды шығарамын, жаңағы пайдаланып тек секіріп кету үшін десе, мен үзілді кесілді қарсымын. Сосын бар ата-аналар келіп, біз сізге ақшасын төлейік, бір жерге жұмысқа кіргізіп бер дейді, оларға да тек кругом марш деймін, өйткені өзім табиғатыма қарсы. Содан кейін қандай талап қояйын? Принципке, көбіне принципке келіп тіреледі. Мысалы мен қасымда жүрген жастардың принципінен тұрақсыздық байқасам, шаймен ыңғайға келсе алшақтауға тырысам. Солай істеп те жүрмін, араласпауға тырысам, байқамауға, ары қарай қасыма жақындатпауға. Өйткені принцип деген бір нәзік дүние да, оны көп адам байқамайды. Нағыз керек зат ол. Ол кәсіпкерлікте де бар принцип деген, мемлекеттік қызметте де болу керек. Өкінішке қарай енді заман сондай, адам сондай, жаңағы кеше депутаттар да ойынан айнып кетіп жатыр ғой, астына атауына қатысты, тағы басқа бір істерде. Басқа-басқа журналистикада болмаса деймін соны. Аз болса екен, ең болмады. Минимум болсын. Асқар Ақтілеу мырза, енді бүгінгі бағдарламамызға келіп, осынау жүрекжарды өзіңіздің сұхбатыңызды бергеніңізге рахметімізді айтамыз. Сіздердің тек бастап жатқан осы бір қазір жұмыс жасап жатқан жобаларыңыз өз жемісін берсе екен дейміз. Қазақ журналистикасы сіздерге сәттілік. Рахмет. Қазірге енді бізде келесі кезекте өңіріміздегі соңғы жаңалықтар легі, ендеше экранға назар аударайық.